Дұрыс айтасың. Мен Кирамын. Дұрыс айтасың. Мен Кирамын. Ал енді не істейсіңдер? Мені өлтіресіңдер ме? Мен Кирамын. Шынайы Кирамын. Және мен жаңа әлемнің құдайымын. Біздің күндері Кира заң мен тыныштық. Кира барша адамзаттың үміті. Мен әділеттіліктің белгісімін. Мен барлық әлсіздердің қорғаушысы. Иә, мен өлтірдім. Бірақ тек жақсылық үшін. Кира пайда болғалы бері 6 жыл өтті. Сол уақыттың ішінде әлемдегі барлық соғыс тоқтады. Әлемдегі қылмыстың санын мен азайттым. Әрине, қылмыскерлер әлі де бар. Және олардың барлығын жазалау қажет. Дәптерді қолыма ала салған күннен бастап, бұл менің тағдырым екенін түсіндім. Иә, мен құдайлардың қалаулысымын. Адамдарды өлтіру қылмыс екенін жақсы білемін. Бірақ әлемді түзеудің басқа амалы жоқ қой. Бұл әлемді тек мен ғана жақсы ете аламын. Менен басқа. Айтыңдаршы, менен басқа бұны кім істей алатын еді? Араларыңнан қайсыларыңның қолынан келетін еді? Тек мен ғана. Әлемге жақсылықты алып келген тек мен ғана. Жаңа әлемді құрдым.